Bugün kurmetli bilim alışlar. Mektedeki muzikalı tərbiye veru əksimesi fəni boyunca kezekli sabahımızı başlayınız. Bugün sabahımızın tağırı Mektedeki muzikalı tərbiye verudun maksatları men milletleri. Sabahımızın şosları men tanıştırıp ödemin. Mektedeki muzikalı tərbiye verudun milletleri. Mektedeki muzikalı tərbiye verudun maksatları. Mektedeki muzikalı tərbiye verudun prinsipleri. Sabahımızda paydalanadın edebiyatlar. Bastauş sınıftarda muzikalık tərbiye veru ätisleri avtorları Pazılbek Sağındayev, Ayşan Şakırbayeva. Muzikalık bilim veru teoriyası Bükenbay Əmiренов. Mektepteki muzikalık tərbiye ätistemesi Qıdırbayeva. Qosumşa akbaratlar internet jelisinden. Mektepteki muzika mugaliminin aldına okuşlarla muzikalık bilim ve tərbiye verude belgeli bir maksatlar ve mündetler koyuladı. Muzika sabahında nahtı maksat koyulu arqılı muzikalık tərbiyenin negizgi 3 mündeti başlıqa alınıp jüzege asırladı. Endişi men sol mündetlerden tanıstırıp öteyim. Birinci mündet muzikalık ıs-areketler arqılı okuşının sezimin, yani emotiyasını boyatu. Екінші міндет – музыканы саналы түсінуге баулу. Саналы түсіну үшін белгілі бір деңгейде музыкалық білім болу керек. Үшінші міндет – музыкалық шығарманы өз шама шарқынша орындауға үйрету барысында орындаушылық дағдыларды меңгерту. Музыкалық тәрбие берудің бірінші міндеті – музыкалық сәрекеттер арқылы оқушының сезімін, яғни эмоциясын ояту. Сезімді ояту үшін қабылдауды активтендіру мақсаты қойылады. Бұл мақсаттар музыкалық шығарманың мазмұнын оқушылармен бірге талдау, музыкалық дидактикалық ойындар ұйымдастыру, тиімді әдістерді таңдап ала білу, оқушылардың жас ерекшеліктері мен музыкалық даму ерекшеліктерін ескере отырып, музыкалық шығарма таңдау. Екінші міндет – музыканы саналы түсінуге баулу. Саналы түсіну үшін белгілі бір деңгейде музыкалық білім болу керек. Сондықтан бұл міндетті жүзеге асыру үшін нота сауатын меңгерту мақсаты қойылады. Саналы түсіну үшін белгілі бір деңгейде музыкалық білім болу керек. Сондықтан бұл міндетті жүзеге асыру үшін нота сауатын меңгерту мақсаттары қойылады екен. Яғни, музыкалық шығарманың мазмұнын оқушылармен бірге талдау, музыкалық дидактикалық ойындар ұйымдастыру, тиімді әдістерді таңдап ала білу және оқушылардың жас ерекшеліктері мен музыкалық даму ерекшеліктерін ескере отырып, музыкалық шығарма таңдау. Үшінші міндет – музыкалық шығарманы өз шама шарқынша орындауға үйрету барысында орындаушылық дағдыларды меңгерту. Орындаушылық дағдыларды меңгерту арқылы көркемдік білім беру мақсат қойылады. Бұл мақсаттар вокалды хор дағдыларын, аспаптарда орындау дағдысын, ырғақ би дағдыларын, шығарманы тыңдап, таңдай алу дағдысын меңгерту. Көрсетілген үш міндеттерді жүзеге асыру арқылы оқушының көркемдік талғамы қалыптасады. Әр түрлі жанрдағы музыканы талдай отырып, оның сапасын ажырата білуге үйренеді. Музыкалық тәрбиенің негізін ақын, жыршы, сал, сері, күйшілер жүргізген. Олардың өнері мен өмірі өнерлі жастар үшін өзіндік мектепке айналған. Ауызекі түрде беріліп келген өнер дәстүрлі ұрпақтан ұрпаққа өзгеріссіз ауызы көркемдік тәрбиенің арқауы ретінде қабылдаған. Өнерпаз тұлғалары ел алдында өнер көрсетуі белгілі эстетикалық талғам қалыптастырып, балалардың музыкаға деген қызығушылығын оятып отырған. Мектептегі музыкалық тәрбие беру ісі мынадай екі саладан тұрады. Жалпы білім беретін мектептердегі музыка сабағы. Екінші, мектептен тыс жүргізілетін музыкалық тәрбие беру орындары. Музыка сабақтарының негізгі мақсаттары – оқушыларға әндерді дұрыс айта білуді үйрету, музыка әуенін өзінше таңдап тыңдай білуді үйрету, белгілі бір музыкалық аспапты меңгеруге жаттықтыру, ноталық жазудың бастапқы қағидаларын үйретіп, нотамен ән айтуға баулу.
Мектептен тыш жүргізілетін музыкалық тәрбие беру орындары, яғни музыка мектептері, мектеп жанындағы үйірмелер, мәдениет сарайларындағы музыкалық студиялар. Оқытудың барлық жүйелері, принциптері, мазмұны, әдістері, ұйымдастыру тәсілдерінің бәрі алдымен балаға тәрбие беруді көздейді. Білім, білік дағдыларын меңгерту үстінде тәрбие беру міндетін іске асыру мұғалімінің біліміне, шеберлігіне, тәжірибесіне, сабақтың дұрыс ұйымдастырылуына тікелей байланысты. Музыка сабағында бір ғана принципті бөліп алып, сол принцип бойынша сабақ өткізу мүмкін емес. Кейде жоспарланып, белгіленген принциптерді басқа принциптермен ауыстыра пайдалануға тура келеді. Сабақта ең бастысы жағдайға сай оқытудың тиімді жолдарын таба білу. Мектептегі музыкалық тәрбие берудің 7 принципі бар. Ендеше мектептегі музыкалық тәрбие берудің негізгі принциптерімен таныстырып өтейін. Музыканы оқытудың тиімдік, яғни оптималдық принципі. Екінші, музыканы оқытудың ғылымилік принципі. Үшінші, сабақтың жүйелі өту принципі. Төртінші, түсініктілік пен көрнекілік принципі. Бесінші, білімнің берік болу принципі. Алтыншы, эмоциялық пен саналықтың өзара байланысы. Жетінші, білім берудің шамаға сай келу принципі. Сонымен біз бүгінгі сабағымызда мектептегі музыкалық тәрбие берудің мақсаттары мен міндеттері, принциптері мен жалпы білім беретін мектептердегі музыка сабағы мен мектептен тыс жүргізілетін музыкалық тәрбие берудің маңыздылығымен таныстық. Үйге берілетін тапсырма. Мектептегі музыкалық тәрбие берудің міндеттерін атаңыз. Музыкалық тәрбие берудің міндеттері қандай мақсаттардан тұрады? Мектептегі музыкалық тәрбие берудің принциптерінің мақсаты неде? Мектептегі музыкалық тәрбие берудің негізгі принциптеріне сипаттама беріңіз. Тыңдап ден қойғандарыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.